шығыс қазақстан облысы бесқарағай ауданының тұрғындары наурыздан бері көл суы мен жер асты суының зардабын тартық келеді бүгінге дейін жүзге жуық баспананың ауласын су басып оның алтауы судың ортасында қалған тіпті су кірген үйлердің қабырғалары сөгіле бастапты есіктен төрне дейін суға толған бұл баспана құмаровтардың үйі 25-ші наурыз күні таңғы сағат жетілер шамасында барлық бөлмесіне су кірген үйде тұру мүмкін болмаған соң әкімдік берген уақытша пәтерге көшкен қазірдің өзінде тобықтан асатын суды осыған дейінде бірнеше мәрте сорғызғанымен жер асты суы әлі өздігінен тартылар емес дейді 2017 бері ауламызға келетін су үйіміздің ішінде деген әлия Құмарова, баспана сұрайды ну акиматы округа и я прошу помощи только ауылдық округ әкімінен де әкімнен де баспана беруге көмектесуін сұраймын маған үй берсін болмаса үй сатып алатындай ақшалай өте мақты төлесін миллион емес 800 жүз мың емес баспана сатып алатындай ақша берсін себебі мен не сиял алмаймын Оға мүмкіндігімде жоқ ал 74 жастағы мария храмованың үйінің бір жақ қабырғасы судың кесірінен опырылып құлап қалған айтуларынша тағы бір қабырғасы құлаға алтыр. құжаттарын қолдарына ұстап баспана алуға дайындалып отырғанымен аудан әкімі бұл ескі саван кірпіштен салынған үй судан құламауы да мүмкін дейді ал үйсіз күйсіз қалған отбасы мүшелері әлеуметтік көмек әлі күнге көрсетілмеді деп налиды бұл жағдайда тұрғын үймен қамтамасыз етілді олардың өмір сүруіне өмірлеріне еш қауіп төніп тұрған жоқ Тама әзірлеуге плита азық түлік тоңазытқыштарын алып келуге көмектестік осыған дейін әлеуметтік көмек сұрап ешкім келмеді сізден естідім қарастыратын боламыз деген аудан әкімі алты отбасына 35 бес тенгеден теңгеден берілетінін және алдағы уақытта зақым келген баспанылардың шығыны есептеліп қайта қалпына келтіру жұмыстарына қаржы бөлінетінін айтты самал Қабышва, динара ерболқызы аслан Альпиев, информбюро шығыс қазақстан облысы бесқарағай